Ал Акмол облысының Атбасар ауданында көкпектінің кешегі күйін кешуде. Мұнда бір түннің ішінде 100-ге жуық түтін тасқын судың астында қалды. Баспанасынан әрең шығып үлгерген тұрғындар кеше дереу мектепке көшірілген. Ал қорадағы малы мен жиған терген тастап кетуге дәті бармағандар түнді үйлерінің төбесінде отырып өткізді. Апат болған орынға төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко келді. Айтып келмес апатқа атбасарлықтар кеше түнде тап болды. Күннің күрт жылынуынан даладан келген қар суы Атбасар қаласының ойпатты жерінде орналасқан 100-ге жуық үйді шайып кетті. Түнде судың тереңдігі орташа есеппен 1 метрге жеткен. Тасқын судың екпінінен есеңгіреп қалған тұрғындардың бірі Әлима Баймағанбетова. Қазір ол немересімен бірге уақытша жергілікті мектепке көшірілген. Басымның бағым шатырдың үстінде отыр. Енді үйді қарауға құлақ қалу мүмкін үйіміз. Алапаттың туу қаупын интернеттен оқып біліп отыратын Башко Мырза төтенше жағдайға тағы үлгермеді. Тек тағы да боларыс болған соң жетті. Ал тасқын судың астында қалған ауылдарға министр мен облыс басшысы қолдарына ескек ұстамаса да дайын қайықпен жүзіп барды. Перерыть дорогу для того, чтобы обеспечить уход воды. Только это может сейчас как-то нормализовать ситуацию. Біздің әкімшіліктің жоспары бойынша мына жерде туын тазалап дайындап қойғанбыз. Бірақ мына кеше үлкен су келіп туын мына жуып кетті. Сондықтан түгел біздің жақтан түгел жәрдем болады. Облыстың Шортанды ауданында да төтенше жағдай туындаған. Бұл жерде Шортанды ауданына қарасты Ново-Первомайка ауылының тұсындағы су қоймасындағы құбырда жарық пайда болып, содан су атқылап, салдарынан бөгеттің бір қатар бөлігі опырылған. Оқиға орнына төтенше жағдайлар министрлігінің өкілдері, облыс басшылығы және барлық жауапты адамдар жиналған. Қазір мұнда құтқарушылар апаттың алдын алу үшін барлық шараларды жасап бағуда. Бірақ бөгеттер кезінде жөнделмесе, мұндағы 50 түтінде судың астында қалуы әбден мүмкін. Болат Мүрсәлім, Лимарай Салих, Информбюро, Ақмол облысы.